Бүгін мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев Арқан-Кирген шекара бекетінде болған қайғылы оқиғаға байланысты құқық қорғау органдарының басшыларымен кеңес өткізді. Кеңесте президент мынадай мәлімдеме жасады. Қазақстанның шығыс аймағындағы шекарасында Алматы облысының Арқан-Кирген шекара бекетінде қайғылы оқиға болғанын жұртшылық бүгін біледі. Ондағы төтенше жағдайдың салдарынан 15 адам қаза тапты, 14 шекарашы, 1 егер. Қазіргі белгілі мәліметтер бойынша шекарашылар тұратын казарма өртенген, офицерлер тұратын үй өртенген, жаңа қаза болғандардың мәйітін сол өртенген үйлердің астынан тауып алдық. Менің тапсырмам бойынша мәселенің анық-қанығына тергеу үшін арнайы комиссия құрылды. Төтенше оқиға байланысты бас әскери прокуратура қылмыстық іс қозғады. Тергеу жұмыстарына Ішкі істер министрлігі, қауіпсіздік комитеті, білікті мамандары тартылып, тиісті тергеу жүріп жатыр. Мен болған оқиғаның барлығын мына отырған баршаларыңызға тексеріп, барлық жағдайын анықтап, кінәлі адамдарды кейін өз жазасын алатын болды. Мен бүгін қаза тапқандардың туған туысқандары мен жақындарына қайғылы көңілімді айтамын, білдіремін. Үкіметке қаза болғандардың жанұясына көмектесуге, басқа жағдайлардың барлығында жағдай жасауға әдейі тапсырма берілді. Бұл тақырыпқа хабарымыздың барысында қайта оралатын боламыз.